Бүгін Алматыда Аманат партиясы қалалық филиалының кезектен тыс 33-ші конференциясы өтті. Партияның атқарушы хатшысы Елнұр Бейсенбаев халықпен бірге сайлау алды бағдарламасын жүзеге асыру бойынша аманаттықтардың алдына бірқатар міндет қойды. Сайлау алды уәделердің орындалуына жүйелі бақылау жүргізіледі. Ел аумағында партиялық бақылау бекеттері ашылады. Мұндай бекеттер ең алдымен әлеуметтік маңызы бар нысандардың құрылысын қадағалайды. Ол сондай-ақ аманаттың электоралдық кезеңнен кейінгі басты міндеті президенттік реформаларды одан әрі іске асыру болып табылатынын айтты. Мәжіліс және мәслихат сайлауының кейін ел арасында саяси белсенділік пен бәсекелестік артты. Оған қоса инфляцияның күшеюі, әлеуметтік экономикалық жағдайдың күрделенуі және халықтың талап тілектерінің өскені нақты көрініп келеді. Бұны біз әлеуметтік желілерден де халықпен кездескендерде қатты байқаймыз. Осы сындарлы сыннан сүрінбей өтуіміз қажет деп мен есептеймін. Сондықтан Аманат партиясы жұртшылықтың нақты мәселелерін шешуді көздейтін жұмыстарға ерекше мән беруі тиіс.